Адамлар келеді, кетеді. Ең дәслеп өзіңізге ітібар қаратың. Мойыңызды өзіңіз басқармайды екенсіз, оны басқалар басқаруға өтеді. Айрым уақытлары қалбымызды жарақатлаған нәрселер бізге өмірді үйретеді. Өзіңізді жақсы инсан қыламан деп әрекет қылып, өз үстіңізде істеуге талпына басласаңыз, жалғызлыққа шыдауыңызға тур келеді. Өзіңізбенен мақтаның, себебі өтіп алу имкансыз деп ойлаған ауыр күнлеріңізді де жеңіп өттіңіз. Әмбе де сізді жақтырмайды. Бұны өмір дейді. Адамларға ішіңіздегі бар гәплерді айтуды тоқтатың. Көпшілікке сіздің өміріңіз ұлу ма, ахметсіз. Айрымлары болса, іш-ішінен сіздің жолда жығылуыңызды қалайды. Мерімлі болын, бірақ адамлар сізді пайдалануына жол қойма. Сіз хаққыңызда өткінші, жалған сезімлерге беріліп, сізді жақсы көргенлерінен, хақиқи жүзіңізді жаман көргенлері жақсырақ. Банкрот болған адамларға дәлелдеймен қайыл қалдыраман деп, өзіңіз банкротқа ұшырама. Сондай адамлар бар, олардың алдында тұрсаңыз, өзіңізді жалғыз сезіне баслайсыз. Жаман орталықта болғаннан, ешқандай ортада болмаған мақұл. Өткен өміріңізден разы болуды үйренім, сонда әзіргі өміріңізден кеуліңіз қалмайды. Өміріңізді басқалардың өмірі менен салыстырман. Ешқашан басқалардың өмірі қаншалықты ауыр екенлігін, оларда қандай машқалалар бар екенлігін біле алмайсыз. Айрым уақытлары ұтасыз, ал базыда жеңілістен сабақ аласыз.